Баршаңызға қайырлы кеш, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге осындай керемет, тойымды, дәмді хан салатын ұсынғым келіп отыр. Өте столда да әдемі көрінеді және дәмді и тойымды салат болып келеді. Бұл салаттың жасалу жолы өте оңай, әрі тез дайын болады, егер сізде алдын ала қайнап тұрған етіңіз болса. Осындай қара кесек етті, жылқының, сиырдың еті болады. Осылайынан жіңішке етіп турап, солонка қылып турап алу керек болады, міне видеода көрсетілгендей. Солайынан біздің салатымыз әдемі көрінетін болады. Ең алдымен осылайынан алдын ала пісіп тұрған етімізді турап алып, ыдысымызға саламыз. Содан кейін қиярымызды осылайынан бірінші дөңгелекше етіп, қатты жіңішке емес, осылай видеода көрсетілгендей дөңгелекше етіп, содан кейін жіңішке етіп, ұзыннан солонка қылып турайтын боламыз. Қиярымызды турап болғаннан кейін артынан қызанағымызды турап, дәл қиярды турағандай солонка етіп тураймыз, видеода көрсетілгендей. Алдын ала жұмыртқамызды қайнатып алып, соны да осылайынан ірі-ірі етіп тураймыз. Себебі жұмыртқа майда қылып турасаңыздар езіліп кетуі мүмкін. Сондықтан осылайынан видеода көрсетілгендей турасаңыздар болады. Бұл жерде менде бір ғана порция болғандықтан бір қияр мен бір қызанақты ғана қолдандым. Мінекей ірімшігімізді салдық. Енді дамы бойынша тұз салып, барлығын жақсылап араластырып, соңында 3 ас қасық майонез салып, жақсылап араластырамыз. Сонымен біздің салатымыз дайын десек те болады. Бұл салатты жаңағы алатау салатқа байқасаңыздар ұқсайды, бірақ бұл жерде жаңағы копченый колбаса мен соленый огурцы жоқ. Комментарияларда кездесті, бір кісі жаңағы ұнамады деп жатыр салаттарды алатау себебі тұзды деп. Сол кісілерге осы салатым арналады, яғни копченый колбаса, огурцы ұнатпайтын кісілерге осы рецепт дәл болады, сондықтан міндетті түрде жасап көріңіздер. Мінекей мен осылайынан ыдысымызға салып, бетіне жаңағы сыр немесе чечилді осылайынан жақсылап әдемілеп сеуіп қойсаңыздар, салаттарыңыз әдемі көрінеді. Және де дәмі өте керемет, міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Егер рецепт ұнап жатса, каналыма кіріп, тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар. Сіздермен болған Жанна.